Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselam ala seyyidina ve habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Thumme emme ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin nimirisi bulgan Hasan ibn Ali'den kelgen hadiske toxtalamız. Tirmizi'de kelgen rivayet. Hasan o kişiye Allah razı olsun aytad. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den buna bir hadiste jattab aldım deydi. Ol hadis bulay keledi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytad: "Da'a ma yuribuka ila ma la yuribuk." Sen özüne kümendi bolgan, sen özüne anık bolmagan, kajet bolmagan nerseni tastap, özüne anık bolgan, senimdi bolgan, kajet bolgan nersemen aynalsın deydi. Kazir akparat damıgan zaman, ğalamtor damıgan zaman, her kaysımızdan kolumuzda, kaltamızda, üyümüzde, jumusumuzda her türlü akparatlar taratatın, akparatlar alsatın kural joldar var. Osu kural joldarında, ğalamtorluk joldarda kibir kajet emes, adamdarga kajet emes, adamdardın seniminde jok kibir nerseler tarap jatat. Sonu bağırlarımız bir-birine taratıp jatat. Bol nerse dinimizge tübegeyli kayış. Ütkene siz paydası jok, basqa da biruge de paydası jok, biruge mazaqtap jatkan, biruge gaybattap jatkan nerseler kelip jatat. Onu alıp siz басқа біреуге жіберсеңіз не болады? Онда егер де сол бір жалған нәрсе болса, өтірік нәрсе болса, сіз сол олардың жалған нәрсеге сенуіне себепкер боласыз. Екінші, жіберген бір тобыңыз 50 адам бар дейік. 50 адам сол түкке қажеті жоқ видеоны ашып қарап, әр қайсысы 3 минуттан уақыт жоғалтқанда 150 минут уақыт жоғалтады. Сол біреулердің 150 минут, 2,5 сағатының жоқ болып кетуіне, пайдасыз кетуіне себепкер болып қаласыз. Мұсылмандар Аллах Тағаланың біздерге дамытып, ой санамызға жеткізіп берген жетістіктерін тек қана пайдалы тұстарын қолдану керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Мен санна суннатан хасанатан فَلَهُ أَجْرُهُ وَأَجْرُهُ مَنْ عَمِلَ بِهَا." Кімде кім бір жақсы жол салса дейді, бір жақсы жол көрсетсе, соған себепкер болса, сол жақсы жолдың бәрін адамдар істесе, оның сауабы және де басқалардың істеген сауабы оған барып тұрады дейді. وَمَنْ سَنَّ سُنَّةً سَيِّئَةً فَلَهُ وِزْرُهَا وَالْوِزْرُ مَنْ عَمِلَ بِهَا. Ал кімде бір жаман нәрсе істесе, сол жаман нәрсесін басқа біреулер қайталаса, онда сол жамандық жазылады, сол қайталағандардың, соны атқарғандардың күнәсі жазылады дейді. Сондықтан құрметті ағайын, осы ғаламтор мәселесінде алып жатқан, беріп жатқан мағлұматтарымызда сенімділігіне, дұрыстылығына, пайдалығына қарап біз амал жасауымыз керек екен. Өйткені біз ақыретке иман келтірген мұсылмандарымыз. Біздердің екі иығымызда екі періште отырғанын ұмытпайық. Әр бір істеп жатқан нәрсемізді, жақсы нәрсемізді оң жақ періштеміз, дұрыс емес, пайдасыз нәрсемізді сол жақ періштеміз жазып, ертең Алланың алдына апарып тапсыратын күнімізді ұмытпайық құрметті ағайын. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Уа ахиру дауана, альхамдулиллахи раббиль аламин.